Так, дайын. Қазір негізінде біздің мақаламыз ол жалпылама барлық тіркеу процесін өтіп отқан партиялар туралы. Сосын кішкене устав, программа және кішкене бір қимыл әс-әрекет болған соң әрбір партиямен жеке тағы да сөйлесеміз, бірақ қазір жалпылама болады ғой, сол үшін қандай қатты детальдер керек емес. Бірінші сұрағым ол, қазір сіздің саяси партияңыздың тіркеу процесі қандай кезінде өтіп жатыр? Мен қазір халықты партия мүшесіне кірем деп ниет танытыңдар, арыз жіберіңдер деп интернет арқылы неден интернеттен Google-дан не ашып қойдым анкета. 50 мың халық жиналғаннан кейін, содан кейін ғана біз партияның тіркеу әрекетін қолға аламыз. Себебі мына Тоқаевтың айтып тұрған жаңағы жеңілдет деген неге сенбеймін мен. Бұл қойылым, бұл жүйе бүгін туған емес. Тоқаев аспаннан бүгін салғырап түскен жоқ. 30 жыл осының ішінде, құйтырқы саясат бұның артында. Сонда 50 мың қолдаушыны қол жинау үшін қандай кампания өткізеді? Компания өткізіп атыр, мына YouTube каналда, Facebook-ты пайдаланып, өзімнің қолдаушыларыма үндеу жасап, мына ссылкамен кіріңдер, тіркеліңдер, анкетаны толтырыңдар, қай аймақта тұрасыздар, қандай білім бар, қандай кәсіп айналысасыздар, ол ертең керек болады бізге. Мына жергілікті аймақтарда енді әрине жоғары білім бар, мына қоғамдық жұмыс жасаған сондай азаматтарға жүктейміз жұмыстың басын, осындай оймен. Әртүрлі өңірлерде, аймақтарда ұжымдар осы ашайын деп отырсыз, сіз? Әртүрлі аймақтарда қазір адамдарға айтып отырмыз, мейлі қала болсын, мейлі ми далада бір ауыл машина жетпейтін. Сол жерден сот каналда анкетаға толтырып, тіркел, қара басыңды кіргізіп қой, мінекей мен кірдім. Бұл как есебі сайлау сияқты ғой, мысалы сайлауға жеткізбейді ғой. Ал міне қазірден бастап мен бағдарламам 18 жылдан бастап ілініп тұр YouTube каналда, Facebook-та танысып жатыр адамдар. Мінекей біздің жоспарларды, біздің мына көзқарасты, біздің идеяларды қолдасаңдар. Ең басты идея мен айтқаным, мінекей халық таңдау партияның идеясы, біз Қазақ Республикасы мемлекетін құрамыз жаңадан. Мынау заңдардың бәрін өзгертеміз. Ең басты алдымызға қойып отқан мақсат мінекей қазақ тілі, қазақ мәдениеті, қазақ әдебиеті. Ең басты мақсат. Әрине неге келетін болсақ, былай қай болса да партияның бірінші көздері ол бағдарлама, ал бағдарламаның ішінде экономикалық және сұрақтары. Бұл жерде біз қарулымыз 18 жылы жазылған бағдарлама, жаңағы экономиканың қай болса саласының ішкі саясат, сыртқы саясат бәрі көрсетілген. Осындай оймен халықты шақырып отырмыз. Кішкене осы өзіңіздің бағдарламаңыздың экономика жағынан кішкене егжей-тегжейін айтып бересіз ба? Енді экономиканы бір екі сөзді айтуға болмайды. Негізінде мен бұл жерде алмас айтайын дегенім, біз билікке толық ие болып парламентке бірінші атқару билікті өзіміз құрастырып, жаңадан мына институтты құруымыз керек, билікті басқаратын жаңадан, жаңа мағынамен толтырып. Бізде экономиканы басқарып жатыр әлгі бұрынғы совет үкіметінің өкілдері, Назарбаев, Тоқаев. Бізде ғана емес, Ресейде. Ресейде дегенім, бізде жүріп жатқан саясат толық Ресейдің мүддесіне, Ресейдің басқаруымен жасалып жатыр. Ол жақта басқарып жатқан Путин жасырып жатқан жоқ, мен компартиядан шыққан жоқпын дейді. Ол жақтың жаңағы Совет Федерациясы бар, соның төрағасы Валентина Матвиенко комсомолка, коммунистка, былай айтқанда толық коммунистер Ресейді, Қазақстанды басқарып жатыр. Олардың құрған система мына экономиканың, сол плановая экономика дейді, сол советтердің, коммунистердің лекалысымен жасалған. Мінекей оған дәлел 1350 мекеме ашты үкімет тарапынан, біреу де жұмыс істемейді. Әрине бірін саран істейтін шығар, бірінші ондық, бірақ 1350 мекеменің 90% істеймін десе, мен оған анық көзім жетіп тұр. Сондықтан біз жаңадан құрастыруымыз керек, мына экономиканы нарықтық рельсіне ауыстыру керек. Оны ешкім түсініп жатқан жоқ,
оны ешкім ойға алып жатқан жоқ. Тоқаевтың командасы енді жай популистік нелерді шығарып, сайрап, істеп жатқаны, бірақ Путиннің саясатын жүзеге асырып жатыр, орыстарды кіргізіп жатыр. Мынау Народная партия деп Ермұхамед Ертісбаевты кіргізіп, соны қазір дамытып, бұл деген жаңағы Нұр Отанды атын ғана өзгерту емес, бұны бішін шығарады қазір Нұр Отан аманат қылып. Биліктің басын көбін сол жаңағы Ермұхамед Ертісбаев басқаратын Народная партия деген халық партияға кіргізбекші, ол партия біз түсінуіміз керек сепаратистердің партиясы, орыстардың. Сонда сіздің бір жағынан қарасам, нарықтық экономиканы құрғыңыз келеді да, қайтадан жекешелендіру сондай процестерді өткізгіңіз келіп тұр ма? Бұл жерде мынау бізде не нарықтық болған емес, Алмас. Бізде мынау номенклатура, біздің несі экономика, оны қалай аталады? Номенклатурный капитализм дейді. Монополия бұл жерде ең басты. Былай несек, жай айтсақ, Назарбаев өзінің жақындарын, туыстарын, соған бағынатын нелер адамдарды, бизнесмендерді таңдап олигарх қылды. Сонымен тип монополия беріп қойды. Конкуренция жоқ. Экономиканың жаңағы структурасы бірыңғай үкіметтің жаңағы мекемелерін басқарып жатыр. Мынау Самұрық Қазына. Бұл структура не үшін ашылды? Ол деген алдында айтты ғой. Самұрық Қазына ашамыз да, оған ең ақылды балаларды жинаймыз, біздің сөйтіп не пайдасын шығарамыз деп. Ешқандай мақсатына жеткен жоқ. Бұл Самұрық Қазына жаңағы монопольный ақшаны шығару үшін ұрлау үшін жасалған. Мен де бағдарлама жазылған, мына Самұрық Қазынаны қалай істеуге болады. Қай болса да саланы, үкімет өндіріс алайық, промышленность дейік. Ол жерде мен тек қана былай жаза салған жоқпын ойдан. Анализ жасаттым. Мынау бізде өндіріс деген атымен жоқ. Ресейдің жаңағы мемлекетінің өндірісін алып, анау революцияның алдында қандай деңгейде болды. Одан кейін большевиктер келіп не жасады? Не себепті? Жаңағы частный собственность, жекеменшік жаңағы мүлік частный собственностьқа тыйым салдырып, олар жоспарлы экономиканы құрды, плановая экономика. Міне сол плановая экономика өзінің 70 жылға алып барып, түбіне жетті, құлдырады. Бұл жерде анау Рейганның сөзі жақсы келеді кезіндегі президенттің. Социализм есть неестественное, противоречащее здравому смыслу явление деп. Болмайтын іс деген. Оған көз жетті кезінде. Тамақ та бере алмайды, аяқ киім, телевизор, совет системасы ештеңе бере алмайды. Мына Назарбаев, Тоқаев, сол совет системының өкілдері, бұлар милері сондай, ана бір сөз бар, зашоренный лошадь дейді. Москвада кезінде аттар жүреді жаңағы, емшек айдап тұрады, екі жақ көзінен бұлай жабылған, терден істелген шоры дейді. Қарамасын оң жаққа, сол жаққа, тек алға қарай, плановая экономика міне. Осыны сындыру керек, бізде қайтадан, жаңадан мына құру керек, үкіметтің мемлекетті басқаратын институттарды жаңадан. Әрине бұл жерде күш беру керек, бірінші мынау сот жүйесіне, заң шығару неге жүйеге, парламентке. Оның сыртында көңіл аударып тұрмыз бағдарламада мынау жергілікті билікке. Мысалы менің бағдарламамда жазылған 18 жылы мына төрт аймақты ашу керек деп, қайтадан Көкшетау, Торғау, Семей, Бесеу. Көкшетау, Торғай, Семей, Жезқазған, Талдықорған облысын, неке бесеу. Ал ол тек қана былай популизм деп, мен жаңа қолдау шаралар жасау емес, жоқ, жергілікті халыққа жеңіл болсын деп, ол бір. Ал екінші, бұл жерде Тоқаев мысалы жасады ғой, ол деген жаңағы қайтадан ашты, үш облысты. Бірақ жай форманы сес салды. Ал нақты ол жаңағы әңгімен көтерген жоқ, бұл жерде бюджет бөлісі керек. Бір, екінші, мына мәслихаттарға билік беру керек. Мәслихаттар өздері тиімді санау керек. Бізде әлі күнге дейін қаражат астанадан бөлінеді. Ол дұрыс емес. Сырттан келген ақшаға ие жоқ. Осы меня не кетей без глаз дейді. Жергілікті халық жаңағы олардың мәслихаттың өкілдері халықты сайлаған жоқ, олар жай тағайындап қойды. Олар аузына қарап тұрады. Әкім облыс әкіміне, сөйтіп Астанаға. Міне, мынау жергілікті халық осылай мен бағдарламамда жазылғандай, оларға біз деген тәуелсіздік беру керек, олар өздері сайланып көру керек жаңағы билікке. Жергілікті жаңағы депутаттар
бюджетке ие болу керек, өздерін жоспарларын өзі жүргізу керек. Жоғары биліктің жай жәрдем жасап тұрып, оларға координация жасап тұру керек. Бізде жаңағы Назарбаевтың несі системасы қалай, ол ашық айтты ғой. Мен мына 30 жылда қалай жасадым? Мен вертикаль власти құрастырдым дейді. Ешқандай демократиялық демагогия керек жоқ. Мен мемлекетпен басқардым, мекемемен сияқты. Міне, бұл үлкен қате. Осы себептен бірде аймақта ешқандай не коррупциямен күресу мүмкіншілігі болмайды. Себебі тағы да айтам, қаражат Астанада, тексеретін органдар Астанада, анжақтан Астанадан ақшаны жібереді, мысалы Жезқазғанға. Жергілікті мәслихаттың анағы адамдары, олар халық сайлаған жоқ, олар жай нелер, солдаттиктер, олар коррупционный системаның мүшелері. Міне, бұлай айта берсең, бағдарламаны 5 минутта айта алмайсың, алмайсың. Міне, неде жазылған, қай болса да мәселені талқылап, оның жаңағы қандай кем нелері бар жақтары, соны ойға алып, жаңадан қалай жұмыс жасауға болады деп, жай ғана емес жаңа Тоқаев, жаңа Қазақстан саламын деп, сандырағын. Жоқ, нақты жазылған бағдарламада. Сіздер қазіргі қол жинау процесінде бір қиыншылық мен кедергі туындап тұрған жоқ па сіздерде? Жоқ, бізге кедергі жасалмайды ғой ешқандай. Мен неге мысалы соткада Римде тіркелген Google-да адамдар кіреді, сол тіркеле салады, болды, оған ешқандай кедергі жасалмайды. Бұл жерде мысалы, бұл жерде біздің мақсатымыз қалай? Мен кеше кім Біляш Аблязов үшеуміз біргеміз деген әңгіме болды, бірақ бұл жерге Жасарал Қуанышжанов деген КМБ-ның бір глубоко внедренный деген агенті бар, сол кедергі жасады. Бірінші шатақ шығарып Біляшты шығарып жүрді, сосын Аблязовпен арамызға іріткі салып, түбі мынау одақ болмады. Сосын мынау өздері Аблязовпен жаңағы кім Қуанышжан өздері әрекет жасады да 17 сәуір күні жаңағындай арыстырды. Мен сол күні ме екінші күні сынға салдым. Бұл болмайтын әрекет дедім. Мынау жаңағы заң өзгерді, біз деген қазір 5000 адам жинап партия тіркейміз деп далбаса әңгіме. Бізде мүмкін тек бір жағдай дедім. Кем дегенде 20000 адам жинап институцияның алдына ма, ақорданың алдына ма барып, бірақ тіркей деп мәжбүрлетіп тек тіркету. Менің сөзім дәлелім, неке кешке Жасарал Қуанышжанов мяулап шықты. Мынау билік бізді тіркемей қалды, біз енді бұны арызымызды қайтарып жіберді. Біз енді бұны жай қалдырмаймыз, біз арызданамыз. ООН-ға, комиссияларға, ОБСЕ-ге деп мылжыңдап отыр. Ол енді белгілі ғой, бұл жүйе не бір күнде өзгеріп кетті ме? Бұны Жасаралдың бұл жерде сауатсыздығы ма? Сауатсыздығы емес. Яғни мен бұл жерде көріп тұрмын, мәселе онда ғана емес. Мен бұл жерде Жасаралдың, бұл Жасарал негізінде кім? Жасарал Қуанышжанов. Қай болса да мысалы тұлған былай саясатқа шығып жатқанда мен бүйтем сөйтем деген рентгенмен тексеріп шығу керек. От үйде қай жақтан шықты? Жасарал Қуанышжанов лауреат премия Ленинского комсомола ВКСМ жаңағы журналистік ретінде. Пропагандист. Ондай лауреат атағын жай журналистке бермейді мен сіздерге айтайын. Оның сыртында үкіметпен жасап жүрді. Мына әрекеттері мынау соңғы салада жүріп оппозиция деп ол көрсетті, дәлелдеп бұл өзі арандату жұмысын жүргізіп жүрген. Мынау соған дәлел соңғы әрекеттері. 19 жылы мен бұларды шақырдым. Осы идеяда партия ашамыз. Осы партияны ашамыз деп жаңағы осыған бірге жаңағы халық шығарып, біздің партияны тіркемегенше сайлауға жол бермейміз деп. Олар шықты, біз деген ақ жолға кіріп ішін қопарамыз деп ОСДП-ға. Мен оны сынға салдым. ОСДП-ларын жауып тастайды дедім. Айтқандай солай болды, ОСДП алды да шығып кетті, қатыспаймын деді. Одан кейін бұлар шықты, ақ жолды қолдаймын деп. Мен айттым, сендер қызықсыңдар, біреудің тойына барып тамада боламын деген ол сандырақ әңгіме. Бірақ оған қарамастан олар соған әрекеттенді де, мінекей 19 жылдан мен 20-21-22 3 жыл өтті, бос өтті уақыт. Енді мына жастар айтып жатыр, біз деген қазір тағы да шағынданамыз, ООН-ға береміз деп тағы да 3 жыл ма, 20 жыл ма жүреді. Олар жаңағы кезінде алға ДВК-ны 7,5 жыл жүрді. Сосын қойды, тірке алмай. Міне, бұл жерде сен күрескің келе ма, сен жаңағы күрестің тәсілі білім керексің. Сонда соңғы сұрағымды онда қояйын. Сіздің ойыңызша, сіздің саяси партияңыздың тіркеу ықтималдығы қаншалықты? Менің емес бұл. Бұл халықтың партиясының тіркелу.
иә, ол халықтан байланысты. Өкінішке орай осындай неше түрлі алаяқтар жүреді. Жасарал Қуанышалин, Санжар Боқаев, кім, Нұржан Әлтаев, Мамай сияқты клоундар. Иә, бұлар деген, бұлардың өздері түсінігі оппозиция, ол не дейді? Оппозиция билікті сынау дейді. Олардың өздері ашық айтып отыр. Мысалы, кеше анау Жасарал Қуанышалин бірінші сөзін тыңдасаңдар, 17 сәуір күні ол айтады, біз оппозицияға тіркеткізсе дейді билік, онда біз парламентке түссек, біз сол жерде оларды сынап тұрамыз дейді. Олар мағынасын да түсінбейді. Оппозиция не екен? Оппозиция ол билікті қолға алып, мына жүкті алу керек мойнына, сосын өзі экономиканы жүргізу керек, саясат жүргізу керек. А бұлар жүгірмектер сияқты жаңағы шектеулі. Міне, халық өкінішке орай осындайларға арттарын еріп кетеді. Оның алдында Балташ Тұрсынбаев бар, Рысбегім бар, басқасы бар. Осындай алаяқтар, сауатсыздар халықты 99 бағытқа тартады да адастырады, уақыт жоғалтып жатырмыз. Әрине, бәрі түсінеді уақытымен, иә, мысалы, анау, мынау сатқын екен, бірақ уақыт кетеді. Біздің мақсат жаңағындай халық ақорданың алдына шықса, бұлар ешқайда кетпейді. Біздің мақсат бархатная революция дейді бұны. Басқа амал жоқ. Бұл бір мен кім алмас, мен мына бейнеде қойып тұрғанда көрсетіп тұрамын. Бұлар жол бермейді. Мынау кішкентай тыңдашы, мен Лукашенко не деп тұр? Билікті қалай аласыңдар дейді. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Мне. Бұлар ашық айтып жатыр ғой, сендер мынау қазір жүгіріп жатыр, сайлау заңы өзгерді, бүйтті сөйтті. Далбаса әңгіме, сандырақ. Ал бұған қатысып жүргендер жаңағы Санжар Боқаев, жаңағы Әлтаев, Болат Абилов қазір, Мақс Боқаев, Мұхтар Жәкішев. Билік солар тартып жатыр бәрі. Ғалымжан Жақияновты. Міне, кімді мынау жүрген Жасарал Қуанышалин да биліктің ойына мынау шулердердің столына отырып жатыр да, бұлар ойында игру сдают дейді, ұтылып жатыр. Жасарал Қуанышалин өзінің ақшасын ойнап жатқан жоқ, былай айтқанда ол халықты, халық оның артынан барады да малқораға тікіреді. Міне, сондықтан қазір бірақ идея бар, халықты мына тығырықтан шығаратын, осы халықтан да партияның туының астында жиналып күреске нақты шығып 50 мың халық жинап, иә, біз мақсатқа жетеміз. Мақсат біреу болу керек. Ешқандай жаңа Қазақстан Тоқаевпен әңгіме жоқ. Тоқаев қанішер, сатқын, бірнеше жүз қазақты өлтірді, соған жауап беру керек. Ешқандай референдум, конституцияны өзгерту, заңын өзгерту, ол далбаса әңгіме. Тағы да айтамын, бұл жерде Тоқаев ешқандай ойыншы емес, бұл жерде анау артында Путин есі отыр. Путин Лукашенко екеуінің несіне аттың жаңағы беліне сияқты байлап қойды, ешқайда кетпейді. Осыны халық түсіну керек. Халық қашанда сауатты болмай, бәрін түсінбей, иә, бұл тығырықтан шығармайды. Ал нақты жолды, идеяларды ұсынып тұрған бірақ саяси күш, ол халықтың дауы партиясы. Алмас, Алмас, мынау өзің Алмас Қайсар жаңағы власть ресурс қой, иә. Менде өтініш, мен өзім бейнеме шығарамын, иә. Өзің сияқты біздің елдің азаматтар, азаматшалар, журналистер. Осы неге назар аударыңыздар? Сіздер мынау ұсақ бір проекцияны жасамай, кішкентай, мінекей Тоқаев заңы өзгертті де соның төңірегін көрсетпей, объективті көрсетіңдер. Көрсетіңдер мына кімдерді, Путиннің несін сөздерін көрсетіңдер, жаңағы Лукашенконы, что бұл саясат жүргізіп жатыр мына адамдар, иә, адаспандар, кішкене кеңірек. Сіздерден байланысты, мен қарайтын адам 10 мың адам ба? Иә, журналистер осының бәрін көрсету керек, сонда халық түсіне бастайды. А мына өкінішке орай көрдіңіз ғой, бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары халықты алдауға, а оның сыртында мынау сатқын белсенділер, сатқын саясаткер сымақтар, иә, халықтың адастырып жүргеннен біз деген осылай адасып жүреміз. 30 жыл адасқан жететін шығар. Бұл жерде сіздердің де жұмыстарыңыз зор болады, егер сіздер осыны ұсынып ақ қаңтар мәселесін күнде көтеру керек. Қазір керек жоқ, референдум, Тоқаев бидеді, анау Қазыбек Аса бидеді, сандырақ әңгіме забалтывают, иә, жаңа халықтың жаңа басын қатырып отырады. Ең басты мәселе қаңтар мәселесі, мынау Тоқаев кету керек, ал оны кетіру бір ақ амалы бар, жаңағы мен айтқандай, халық бір саяси күшке жиналу керек та, халықтан дау партияға ақ орданың алдына шығып өзінің жұмысын атқару керек, сол жерде билікке ие болу керек. Жақсы, рахмет, жақсы. Мінекей, құрметті отандастар, не сұхбат бердім, власть
деген ресурс жанагы Алмаз Кайсар журналист, интернет-журнал власть дейді. Басқа жол жоқ. Я, осылай жанағы биліктің сценарийлеріне іліге беріп, олардың күтіргі саясатын құрбаны бола бергенше, біз неке жаңа айтқандай, шынайы жолды тауып, шынайы саясаткерді тауып, күрес жолына шығуымыз керек. На қай болса да бейнен астында ссылка тұр, кіріндер, тіркеліндер Халық таңдау партиясына. Қорқатын ештеңесі жоқ. Ешқандай біреуін құжатын, біреуін несі жоқ көрсетілмейді бұл жерде. Елу мың адам жинағаннан кейін, содан кейін ғана мен үндеу жасаймын. Бір екі мың адам өздерінің жаңағы беттерін көрсетіп, бүгінгі 279 адам тіркеліпті. Бұл әрине аздау. Мыңға жетейік, мыңды 2000 қалып барайық, түбі 50000 қалып барайық. Қалай болса да, тағы да айттым, мен мысалды жай келтірген жоқпын, жаңа жасарал қонышаның әрекеті қалай болатынын білдім, айттым, осылай болады. Олар қазір жүреді, сотқа беріп, боғын езіп, тағы да арыз беріп, ОБСЕ-ге ақша жинейді. Анау неге Козловскийға, Козловскияның аппетиті өсіп кетті. Ол бұрын 700 мың евро жылына бюджеті болатын. Соңғы уақытта айтады, маған 2 миллион доллар керек дейді. Мінекей, бұны сол жасарал сияқты алаяқтар жинап, боғын езіп жүрмекші. Жақсы, қош сау болыңыздар, қорытындылар шығарыңдар, дұрыс қорытындылар шығарыңдар.